Жалпы, биылғы Ақтау саммитінде бекітіледі деп күтіліп отырған құжат ширек ғасыр жүргізілген келіссөздердің жемісі болмақ. Сондықтан жауапты жиын қарсаңында әлем назары тағы да біздің елге ауады. Шараға әлемнің түкпір-түкпірінен шамамен 400 журналист келіп қатыспақ. Ақтау саммиті қорытындысында былтыр Мәскеуде жобасы мақұлданған негізгі құжат. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияға қол қойылады деп жоспарланған. Мұнан соң көкжиегі теңізбен шектесетін бес мемлекет ынтымақтастығының көптеген түйткілді мәселелері шешілмек. Ең бастысы Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі айқындалады деп күтеміз. Теңіздің түбі, теңіздің суы, биоресурстары, табиғи ресурстары, теңіздің үстіндегі әуе кеңістігі, кеме жүзу мәселелері, балық аулау мәселелері, қауіпсіздікті қамтамасыз ету, сауда экономикалық ынтымақтастық, осындай мәселелер өзінің құқықтық тұрғыдағы шешімін табатын болады. Кезекті шара Ақтау саммиті жаңалықтарын жариялауға әлемнен 400-ге жуық журналистер келеді. Бұл өз кезегінде жаһан назары тағы бір мәрте қазақ мемлекетіне ауады деген сөз. Ақтау саммиті қазақ мемлекетіне Маңғыстау өңіріне жаңа инвесторлардың келуіне жол ашады. Әлемдік тәжірибе көрсеткенде шетелдік кәсіпкерлер құқықтары қорғалатын бизнес жобаларды батыл жүзеге асыруға мүмкіндік беретін елдерді жиі таңдайды. Бұл ретте Қазақстанның беделі өзгелерден көш. Маңғыстау өңірінің Каспий теңіз арқылы жүк өткізу қабылдау қауқары жыл сана бартуда. Қазақ елінің екінші теңіз қақпасы құрық порты былтыр іске қосылғаннан бері 565 паром мен 28 құрғақ жүк таситын кемелерді қабылдады. Ал Ақтау теңіз айлағынан Иран мен Әзербайжанға астық жөнелту жоспардан артық орындалып келеді. Шалғай өлкенің туризм әлеуеті де жоғары. Бұрын соңды болмаған жобалар қысқа мерзімде іске қосылып жатыр. Біздің қалада үлкен жобалардың бірі қысқа уақытта салынған жобалардың бірі жартасты безендіру және теңіздің жағасындағы жартасын маңындағы соқпақ жолды іске қосу. Бұл жобаның ерекшелігі бұл жартаста біз түрлі түсті жарықпен безендірілетін лазерлік жолды ұйымдастыру. Екінші жоба бұл теңіз жағалауы. Кеспе тастардың жаңағы жанып, жаңаша жарықтандыру көздер пайдаланып, соны кешкі уақытта тамашалауға мүмкіндік алып отыр. Ақтау саммитінде қабылданатын құжаттар Қазақстанның мүмкіндіктерін одан әрі арттырып, Маңғыстау өңірінің туризмін дамытуға оң ықпал етері анық. Келер 5 жылда Каспий жағалауында 30-тан аса жаңа демалыс орындары бой көтермек. Бұл бағытқа 20 миллиард теңге инвестиция салынады. Сәйкесінше, облысқа ат басын бұратын туристер саны 3 есе өседі деп жоспарланған. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Сұңғат Төлебаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.